Ставки на спорт! 1xBet! Большие выигрыши! 1xBet! Быстрые выплаты! 1xBet! Надежный букмекер! 1xBet! 1xBet! Букмекер. Замирает весь зал, забираю весь мир, не залипаю в экран. Я какой? Какой-то Нурдаулет. Какой-то Нурдаулет. Нейсің? Нейсің? Диплом алдым, көрімдік берші. Кән, диплом? Высшийдің үшінші дипломы. Үшінші диплом? Базар жоқ, кән, көрімдік. Көрімдік. Диплом. Иә, ұйықтап қалыптым. Бас шығу керек. Оп! О, кешіріңіздер. О, вот нормально. Кайф ты поймала, тебе всегда мало. Ей, ей, ерте тұрсаңыз әдем болып кетеді екенсіз дейсіз. Ей, олай болса ұйықтамаймын ғой. Ай, одну фразу. Болды, ерте тұр. Ученигіңіз туралы не айтасың енді? Ой, да. Таңға дейін қаңғырып жүремін. Не қылдың? Ей, анау, знаешь, маған бұрылып кетеді ғой, маған бұрылып кетеді ғой, маған осы тормоз басамын ғой, тормоз, газ басып кетеді ғой. Оңай емес. Оңай емес, тағы. Бір көрейін, нормально ғой, үйренуге болады. Машинамен қиятат сияқтымын. Алды көтеріліп кетеді қатты басып. Жай, жай. Блин, жіберме до конца. Арнайлап машинаның любительдеріне Гена, ой, черная деп. Және де сіздердің сыйлықтарыңызды көрсетейін. Міне, синий кит, мынау сіздердің сыйлықтарыңыз. Мен бұны әлі айдаған жоқпын. Ал синий кит болса, айдай алмай жатырмын. Атының өзі айтып тұр, синий кит. Мына қараңдар, мына жер сынып қалды. Мына жер кетіп қалды. Мына жер ары бері. Және де мотоциклді үйренген жоқпын. Мына черный дельфинді үйренген жоқпын. Бірақ көбісі осы черный дельфинді сыйлаш, айдамайсың ғой дейді. Ойланып тұрмын. Мотоцикл или черный дельфин? Қалай ойлайсыңдар? Бірақ мен обязательно үйренемін. Ал кім бар үйрете алатын? Неге ННН-ге? Өйткені ННН-дер вот армандар орындалады. Біреу сыйлап, біреу қуанады. Армандар орындалады, мақсатың анық. Шай қайнат, шай қайнат, шай қайнат, қуғыншылар айғайлап, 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 Алматыда пай-пайлап, думандатып айқайлап, билейікші ей той тойлап. Жүр, құда, опа! Құда, жалғыз өзі келе жатыр. Давай, опа! Опа! Қызылордаға бара бергім келеді, айтпаса да белгілі ғой себебі. Сол аруды көріп қалсам егер мен, Алматыға алып қашқым келеді.